Жастарға берілетін тұрғын үй мәселесі өзінің шешімін таба ма? Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрамгүл Мәдәлі және бұл басты тақырып тікелей эфирдеміз. Талғат Ерғалиев мырза келіп отыр, Қазақстан Республикасы құрылысшылар одағының төрағасы. Жақсы таныстырдым ғой деп өзіңізді. Иә, Талғат аға, біраз болды, расын айту керек, келмегеніңізге студиямызға қош келдіңіз дейміз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Алматы қаласының жұртшылығымен кездесуде айтқан ең басты мәселелердің бірі осы жастардың баспана мәселесін шешу керек деді. Және жастарға жан-жақты баспана алуға жағдай жасау керек деді. Иә? Бірақ енді президенттің сөзіне сүйенетін болсақ, бұл баспана қол жетімді болу керек. Жалпы біз қазір соңғы уақытта байқаған тенденция қол жетімділік пен сапа деген дүние екеуі мүлдем бір қазанға бас сыймайтын екі қошқар сияқты. Осы екі дүниені байланыстыру, үндестіру, үйлестіру мүмкін ба? Ең біріншіден сапа жөнінде айтқымыз келсек, көп жаңағы өзіміз азаматтарымыз үкіметтің жаңағы салынып жатқан нысандары мен жаңағы коммерциялық нысандармен шатастырады. Өйткені үкіметтің жаңағы салынып жатқан нысандардың ақшалары жетпегендіктен, қаржылары жетпегендіктен олардың сапалары төмен. Неге қаржылары жетпейді? Өйткені бюджет жаңа бағалары бюджеттегі салынған қаражат 3 жылда бір рет қарастырылады. Сондықтан олардың бағалары жаңағы сол уақытқа сай келмейді де, өйткені ерте 3 жыл 4 жыл қарастырылған бағалар бюджетке салынған. Сондықтан олардың сапалары төмен. Ал коммерциялық нысандардың салынып жатқан тұрғын үйлердің сапалары жақсы, биік. Өйткені қарасаңыздар 15 жылдан бері мынау салынған үйлерге қарағанда салынып жатқан үйлер қымбаттап кетті. Салынған негізі логика түрде қарастырса, салынған үйлер қымбаттау болу тиіс. Салынып жатқан үйлерден. Бірақ анау салынып жатқан үйлердің сапалары жақсы болғаннан кейін, мынау бірінші деңгейдегі үйлердің бағасы биіктеу, екінші деңгейдегі салынған үйлердің қарағанда. Сондықтан сапа жөнінде осы жаңағы факт өзінің жаңағы жауабын беріп жатыр. Ал қолжетімді жаңағы баспана болу керек әрқашанда. Өйткені былай қарасаңыздар, осындай факт бар. Мынау қазір уақытта 4,5 миллиондай өзіміздің мұқтаж болып жүрген азаматтарымыз бар әр жерден. Бірақ жылдан жылға қарай мынау мұқтаж болып жүрген азаматтардың саны көбейіп келе жатыр. Өйткені ауылдардан көп кісілер көшіп келе жатыр қалаларға, орталықтарға. Сондықтан олардың жаңағы қалай мұқтаждарын шешу керек, ол үшін көп салу керек. Қазір уақытта біз 15 миллион шаршы метр салып жатырмыз өзі Қазақстан бойынша. Бірақ оның ішінде 40% ол жаңағы жеке меншікті азаматтар өз үйлерін ауылдарда, аудандық орталықтарда, қала шеттерінде салып жатқан сол жаңағы көрсеткіш. Соған келгенде біз тек 10 миллион шаршы метр саламыз мынау коммерциялық және үкімет тапсырысымен. Ал енді біз жылына 30 миллиондай салу керекпіз. Сонда ғана біз 20 жылда біз жаңағы өзіміздің 15-20 жылда мұқтажын қамтамасыз ете аламыз, мұқтаж жүрген азаматтарымыздың. Жылына 30 миллион шаршы метр салсақ қана. Біз анау 18 миллион шаршы метрден биыл осы тапсыру тиіспіз. Біз анау жаңағы 19 жыл қабылдаған өзі қаулымен. Бірақ біз осы биыл 22 жылы көктемде қабылданды, 15 миллионға дейін түсірдік сол көрсеткішті. Сондықтан бізді қайта көбейту керек. Ол бір. Екіншіден, арқашанда біздің азаматтарымыз, үкімет органдарымыздан да, мемлекет органдарынан да, арқашанда сондай ұсыныс беріледі, мынау баспана қолжетімді болу керек, баспананы және бағаны өсірмеу керек. Ол қалай бағаларды өсірмейсіз? Өйткені мынау біздің қазіргі уақытта 6-8% болмайды біздің жаңағы теңгенің құлдырауы. Қазір 18%-ге дейін көтерілді, ал ертең дағы көтерілмесе, ол құрылыс заттары қымбаттай береді, ол құрылыс қымбаттағаннан кейін ол бағаға әсер береді. Сондықтан ертең салушылардың жаңағы мүмкіншілігі болмайды пәтер жаңағы тұрғын үйді салуға. Ол үшін қазіргі уақытта қайта экономикаға қаржыны құйып мынау азаматтардың алатын жалақыларын көбейту керек. Жалақыны көбейту керек. Әрине. Егер мысалы экономикамыз дамыса, біздің экономикамыз дамыса, олар жаңағы 2 есе, 1,5 есе жалақыларын көбірек табады. Онда мүмкіншіліктері онда көбейеді. Көрдіңіздер ме? Біздің жаңағы ол президентімізге қате жеткізген біздің мемлекеттік органдардың жаңағы ұсынысы ғой. Анау тұрғын үйлердің бағасын көтермеу керек. Ол қате. Қате. Ол нарық қой, нарық. Нарық ол жаңағы өзі жаңағы бәсекелестікпен ол жаңағы бағаны тұрақтандырады. Тұрақтандырып, онда жаңағы ұсыныс болса, және қаражат болса, мүмкіншілік болса, кісілер оны қолжетімді болады да, кісілер көбірек сатып алады да, сосын мәселелер шешіледі. Сондықтан айта берсе, көп ұсыныстар бар өзі бізде құрылыс одағының атынан. Қараңызшы, жаңағы президент
тың айтып отырған мәселесіне қатысты, я цитата. Қараңыз, еңбек жолын енді ғана бастаған жастар, бірден пәтер сатып ала алмайтыны түсінікті, бірақ солай екен деп еш қарекетсіз қол қусырып отыруға болмайды. Жастардың баспана алуына жан-жақты жағдай жасау керек. Бұл мемлекеттің басты міндетінің бірі. Әкімшілік жалға берілетін тұрғын үй салу үшін инвесторларға тартымды болатын тиімді тәсілдерді ойластыруы тиіс. Бірақ жалдамалы үйлер тым қымбатқа түспеу керек. Ондай пәтерлер ең алдымен қол жетімді болуы тиіс. Көрдіңіз ба? Бұл жалдамалы пәтерлерге қатысты. Және бұл жерде инвесторлар тарту үшін тартымды тиімді тәсілдер. Мысалы, сіздің өзіңізді немесе сіздің одаққа қарайтын бірнеше құрылыс компанияларын инвестор ретінде тарту үшін қандай жағдай жасау керек? Арқашанда экономика дамуы үшін, экономика дамуы үшін арқашанда кәсіпкерлік өз жаңа жұмысын жасағанда пайда көрді. Ол пайда көрмесе, ол жұмыс істемейді. Экономика дамымайды, кәсіпкерлік дамымайды. Бүкіл жаңа әлем осы кәсіпкерліктің арқасында күн көріп жатыр. Бүкіл жаңа құрылзатты, жаңа азық-түлік болсын, сол кәсіпкерлер шығарып жатыр. Сондықтан егер ол пайдасын көретін болса, ол онда қызғат, ол сенаға жобаға барады. Әр қазіргі уақытта біздің осындай заңдармен ешқайсы өзіміз кәсіпкер мұндай жобаларға бармайды. Өйткені заңдар дұрыс қабылдамаған, заңдар дұрыс қарастырылмаған, заңдарды өзгерту керек. Өйткені қазір қарасаңыздар, бюджетте арқашанда қаражат қарастырылады, содан кейін бекітіледі, 3 жыл бойы баға өседі, олар қарастырылмайды. 3 жылда қайтаран сол инфляция бүкіл тапқан пайдасын және инвесторын жеп қояды. Сондықтан шетелден де келмей жатқан біздің және елімізге инвесторлар аз. Арқашанда біздер мақтанамыз, бізге инвестор келіп жатыр деп, бірақ ол мынау шикізат саласына келіп жатыр. Олар жаңағы өз шығарып жатқан ақшасын қайтаран біз инвестор деп пайда табатын салаларға келіп жатыр. Пайда табатын салаларға. Өз сонда өздері жаңа қайтын құйып жатыр. Сондықтан былай қарағанда егер заңды өзгертсек, онда шетелден де сырттан да өзіміздің жаңағы кәсіпкерлерді салады. Арқашанда біз бөлеміз. Біз сырттан келген инвесторды инвестор деп санаймыз, а біз жаңағы кәсіпкерімізді ішке жасап жатқан мемлекетімізде жасап жатқан кәсіпкерімізді тапқан пайдасын ол жаңағы қайтарып құйса, оны инвестор деп санамаймыз. Оған өзіміздің елімізде жасап жатқан, елімізде жұмыс істеп жатқан кәсіпкерімізге егер сол тапқан пайдасын ол жаңағы экономикамыз құйса, ол жаңа инвесторлардың заңы бойынша істеуі тиіс. Сонда инвестор түрде қарауы тиіс, инвестор түрде ондай сондай кепілдік жасауы тиіс, инвестор түрде ондай сондай көмек жасауы тиіс. Сонда біздің экономикамыз дамиды, сонда баспанада қол жетімді болады, сонда кісілердің жаңа талапқан ақшасы да көбейеді, сонда да индустрия да дамиды. Көрдіңіз бе? Бір мәселе бірімен байланысты. Жақсы, Талғат аға түсінікті. Мадина Болатханқызы бізбен тікелей байланыста, ипотекалық компанияның жетекшісі, Алматы қаласынан байланысқа шығып тұр. Мадина, қайырлы кеш. Енді жаңа президенттің айтқанына байланысты, дауысыңыз естілмей тұр ғой. Ел президентінің айтқан мәселесіне байланысты, жалдамалы үйлер тым қымбатқа түспеуі тиіс, және Алматы жастары үшін бұл қолжетімді болу керек деген. Енді қазіргі күні Алматы жастары үшін қандай да бір қолжетімді бағдарламалар бар ма дәл қазіргі таңда? Қайырлы кеш, саламатсыздар ма? Негізінде қолжетімді деген бағдарлама бойынша Алматы жастары деген бағдарлама шыққан, бірақ ол бағдарлама бойынша шектеу бар, егер біле білсеңіздер, тек қана 18 миллионға дейінгі соманы несие бойынша төмендетілген пайызбен алады, 5-ақ пайызбен. Бірақ оған бар болғаны 1000 ғана адам өтініш бере алады. Оның үстінде оған арнайы талап бар. Сіз не соңғы 5 жылда атыңызда үй болмау керек, сіз белгілі бір салада ғана жұмыс жасау керексіз деген. Енді мен қазір қараңыздар, тікелей үй алатын адамдармен жұмыс жасайын, кемінде күніне жоқ дегенде 10-15 адам қабылдайын. Онлайн түрде, білесіз, Инстаграм парақшада өте көп курс өткізем, тікелей эфир өткізем. Сол кезде көбіне кездесетін проблемаларды айта кетсең, қазір бізде жаңағы құрылыс, жаңағы союз строителейдің бізде басшысы отыр ғой. Қандай проблемалар, айтыңыз? Менің мынандай жалпы ұсынысым бар. Кейбіреуі тікелей ол кісіге қатысты деп ойлаймын, кейбіреуі жалпы осы тұрғын үй мәселесіне байланысты, осы жерде айта кетпесе болмас. Ең бірінші, бізде мынандай өте қиын талап бар да, сен үй алу үшін, мысалы, Алматыда мемлекеттік бағдарламамен міндетті түрде 3 жыл пропискан болу керек дейді. Сен ол бағдарлама өте тиімді, алғашқы салымы 10%. Бірақ ол адам мемлекеттік қызметкер бола тұра, өзі
үй жоқ болса, олай қарағанда қайда пропискаға тұрады деген мәселе, тұрақты тіркеуге. Екінші мәселе алғашқы салым бойынша. Алғашқы салым 10% ол белгілі бір жаңағы азаматтарға, я, мысалы, санаттарға, көп балалы отбасы, толық емес отбасы, мемлекеттік қызметкер деп. Ал енді басқа саланың азаматтары жұмыс жасайтын. Я, елдің бәрі госуруси емес, елдің бәрі ажалақыға жұмыс жасамайды. Олар үшін аз, я, қол жетімді бағадағы первоначальный взноспен үй алатын мүмкіндік жоқ. Елдің бәріне 7-20-25 кемейді, өйткені біреудің атында үй бар деген сияқты, я, ол жерде үй болмау керек деген талап бар. Мысалы, үй бар дегенге неге айтып жатырым? Бір аба, мен мысалы, бүгін алдымда 10 адам болды. Соның үшеуінің атында доля бар. Ол доля, анау ата-анасы қайтыс болғанда ауылда қалып кеткен доля, да? Соны ескеру керек деп ойлаймын. Мысалы, ол доля қандайда бір мөлшерге дейін доляда болса, ол адамға мүмкіндік берілу керек. Егер ол адамда 20 квадраттан кем болса, ол кісі қайтадан үй алу керек деген сияқты талаптар болу керек сияқты. Одан бөлек, мемлекеттік бағдарламада табыс бойынша шектеу бар. Ол шектеуді алып тастау керек. Бір ғана шектеу қоймау керек. Бұлайынан, мемлекеттік қызметкерсің, табысын 138-нан аспау керек. Олай болатын болса, бойдақтар мүлде мемлекеттік бағдарламамен үй ала алмайды. Сол үшін менде мынандай ұсыныс бар. Қаралыпта жатқан болар мүмкін. Табысы мысалы 200 мыңға дейін болса, оған 5%-ден берілсін. Табысы 300 мыңнан асса, оған 6%. 350 мың болса, оған жаңағы 7%-ден берілсін деген сияқты қандайда бір осындай табысына қарай өсім. Иә, одан бөлек енді келесі жаңағы біздің союз строителінің басшысына мен мынандай өзім, мен жаспын, я, мен де пәтер алу, қалай алғашқы салым жинау, қалай табыс растау деген сияқты этаптардан өттім. Енді құрылыс компанияларына барғанда көп үйлер салынбай жатып сатылып кетеді. Котлован қазып бастаған моменттен бастап. Осы жерде мынандай шектеу қою керек сияқты. Бір адам максимум бір үй немесе екі үй алу керек. Немесе сомасына байланысты мысалы, үш үй алуға болады, егер ол 40 миллиондық үй алса деген. Мен өзім құрылыс компанияларымен жұмыс жасаймын, 8 жыл болды осы салада. Қазір мен бір адам келеді, 20% бар, 30% бар, үй алайын деп барсам, сол компанияға айтады, үйлердің бәрі сатылып кетті. Ортада перекупщиктер жүр, олар 20% құйып, 3 үй, 4 үй, тіпті 10 үй алған адамдар бар. Енді мен келесі адам алатын болса, ол үстіне кәдімгідей қомақты қаржы қосып, сен сол перекупщиктен аласың. Құрылыс компанияларының өзі бізде жоқ, осындай адамдар да бар деп сол жаққа сілтейді. Сол үшін құрылыс компанияларына талап қою керек. 25 миллионға дейін үй болса, бір үй алсын. 30 миллионнан жоғары болса, ол бір адам, бір физлицо. Екі үй алсын. 40 миллионнан жоғары болса ғана үш үй алса болады деген сондай құрылыс компанияларының арасында сондай болу керек. Себебі елдің бәрі сөйтіп ала берсе, жағдайы жоқтар, аз жалақыдағылар ешқашан үй ала алмайды. Жақсы. Өйткені алғашқы салынып қазір қиын. Аха. Талғат аға, көрдіңіз ғой, бірнеше ұсыныс, иә, жастардың тарапынан. Әсіресе, мысалы, жері енді қазылып жатқан кезде неге сатылып кетеді пәтерлер? Мүмкін оларға шектеу қою керек шығар деген мәселені көтеріп отыр. Негізі, арғашанда ұсыныстар көп, арғашанда ұсыныстар көп болады. Бірақ, мәселен, ол ұсыныстар мынау енді нарыққа келгенде істейтін болма, жұмыс істейтін болмай ма? Иә, иә. Сондықтан қолдануға бола ма, болмай ма? Арғашанда енді мынау нарықта істеп жүрген сарапшылардан ақылдасу керек, солардан сұрау керек, солардың ұсыныстарын тыңдау керек. Өйткені ұсыныстар көп. Біріншіден жаңағы өзіміздің айтқым келіп отыр, қазір мұқтаж болған азаматтардың ішінде 60% бір жаңағы банктердің жаңағы талаптарын өте алмайды, критерияларын. Өйткені олар бүкілдері жаңа несие алып қойған, олардың мәселесін кім қалай шешеміз? Екінші мәселе жаңағы жалға алу деген мәселе, пәтерлер, үйлер салу керек. Бүкіл шешім жеңіл болу керек, оңай болу керек бүкіл шешім. Қазір уақытта мысалы егер адам жұмыс істейтін болса, орнықты табысы болса, онда олар адамдарға ипотека беру керек те, ол өзі шешеді. Өйткені қазақ баласы, қазақстандық, өмір бойы мынау шетелдегідей олар мынау жалға үйде тұра алмайды. Ол өз меншікті үй болу керек, кішкентай пәтер болса да. Сонда ол дұрыс күн көріп, сонда ол жалақтамай, ол жұмысын жақсы істей алады, ол келешегін ойлайды.
Бізді қазақ басқа әдетпен, басқа менталитетпен, дәстүрмен қалыптасқандамыз. Неге өмір бойы біз жаңағы басқа қараймыз, өмір бойы басқа мемлекеттерге қараймыз, өзіміздің жаңағы құндығымыз бар. Сондықтан мынау жалға салу мәселе деген, ол мен өзім ойлаймын, дұрыс емес, өйткені ондай деген жалға береді, оны сондай санау керек, ол қашан төлейді ақшасын, қалай береді, оны кім тезіретін, қосымша тағы да мыңдап кісілерді оны тексеретін, қадағалайтын кісілерді жинау керек. Ең жеңіл мәселе, ипотека берсе, өз таңдап алады. 10-15 жылдың арасында ол жаңағы жұмыс істеп жатқан өзі сол ипотекадан құтылады. Болды, оның шешім болу керек. Бүкіл жаңа категорияларға, бүкіл жаңа азаматтарымызға, тек қана арнаулы категория емес, бүкіл азаматтарға. Мысалы, сіздер журналистер бір категорияда кіре алмайсыздар. Неге сіздер кіре алмайсыздар? Сіздер адам емессіздер ме? Сіздер өзім мемлекетіміз азаматтар емессіздер ме? Неге сондай айырмашылық бар? Ол жаңағы кемшілік. Сондықтан бүкіл азаматтарымыз ауылдан келіп жатқан, меншікті мекемелерде істеп жатқан, жайына құрылысшы болсын, шопыр болсын, бүкілдерге мүмкіншілік болу керек. Әртүрлі ипотекалар. Сонда олар біздің неге мұқтаж болған азаматтарымыздың санын азайтамыз. Түсінікті. Талғат аға, қараңызшы, жаңа бір ұсыныс беріп жатыр ғой, мысалы, құрылыс компаниялары әртүрлі құрылыс компанияларымен негізгі сатып алушының арасында перекупщиктер жүреді арасында, иә? Жаңа құрылыс компаниясы үй салып бастаған кезде 20-ға жуық үйді сатып алатындар бар деп ше, мәселен. Сіз осыған қалай қарайсыз? Мәселен, егер оларға шектеу қоятын болсақ, мысалы, сіз бұл салынып атқан үйден тек қана үш түрлі категориядағы үйді ала аласыз. Біреуі 20 миллион, біреуі 40 миллион, біреуі тағы 60 миллион деген сияқты. Ал енді 20 миллион тұратын үш пәтерді ала алмайсыз деген сияқты. Бұл құқығын шектеу болып санала ма азаматтардан? Сіз анау қанша жаңағы заңда жазсаңыз да, бәрі жұмыс істемейді дейсіз ғой, ол бәрі табады. Мынау мысалы, заң закупка жағындағы жөніндегі заңдар бар ғой. Олар жыл сайын жаңағы қарастырады, жыл сайын өзгертеді. Бірақ бәрі нелер кемшіліктер туындап жатады. Сондықтан ең маңызды мәселе нарықтың заңы бар. Сол нарық заңы бойынша жұмыс істеу керек. Мындай перекупшілер азайту үшін олардың жаңағы салынған пәтердің саны көп болу керек, ұсыныс көп болу керек. Көрдіңіздер ме? Олар бәрі болады, өрезер болады. Бәсекелестік болса, жаңағы сатып алатын беретіндердің жаңағы нелері пайдасы азаяды да, олардың саны азаяды. Болды, ешқандай қиыншылық шешімдерге жоқ. Әрқашанда қиын жағдайларда ол жалғын деп айтуға болады. Жақсы. Талғат аға, енді қараңыз, иә, Отбасы банкінің басшысы, төрайымы бүгін 147 адамның 20-дан астам пәтері бар деп жайып салды. Әйтеуір аты жөнін атаған жоқ. Бірақ дегенмен, кімнің 5 пәтері барлар мысалы қаншама, тағы да басқа, иә. Осындай мәліметтерді жария ету жалпы қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Сіз қолдайсыз ба? Қайтадан біз мына жаңағы өмір бойы көрдіңіздер ме? Мына өздеріміздің жаңағы азаматтарымыз кейбірде қате жолмен жүріп кетеді. Ол инвесторлар, ол 100 пәтер алса да алсын, ол біздің экономикамызды құйып жатыр ғой. Ол құрылысқа құйып жатыр. Ол пайда көрсін, бірақ олардың санын қалай азайту керек? Ол үшін пәтерлер, тұрғын үйлердің санын көбейту керек, көп салу керек. Олар инвесторды біз сырттан шақырамыз, өзіміз инвесторымызды бір 20 пәтер болса, олардың жаңағы инвестор ретінде сатамаймыз. Дұрыс емес қой, двойной стандарт, екі түрде стандарт. Қате, біз арқашанда причинамен күресу дейсіз, причина. Причина қайда жатыр, да. Сондықтан өмір бойы біз жаңағы следствиемен күресеміз, өмір бойы жаңағы біздің жолдарымыз қисық болады да, қате болады да, қайтадан соның уақыттарымызды нетіп аламыз, айырып қаламыз уақыттарымыздан. Ең біріншіден мына мүмкіншілік салу керек. Қазіргі уақытта біздің елімізде біздің шаршы метр санын көбейту үшін инфрақұрылым жетпей жатыр. Сол мәселесін шешу керек. Екінші мәселе, мынау өзіміздің азаматтарымызға ипотека арзан беру керек. Ипотека берейік десек, қаражат сұрайды, қаражат іздеу керек. Үшінші мәселе, біздің арқасында біздің әсіресе Минфиннің жаңағы нелері, Нацбанк пен Минфин біздіңлеріміз жаңағы басшыларымыз арқасында біз қаражат құйсақ, біздің жаңағы инфляция көбейіп кетеді. Ол да қате. Өмір бойы жаңағы шаруашылықта істемеген азаматтар ондай қате пікірлерді айтады да, содан кейін біздің экономикамыз арқасында мынау басқа елдердей дами алмайды. Сондықтан қаржы құю керек, шаршы метрдің жаңағы санын көбейту керек, инфрақұрылым көбейту керек. Өйткені кеше президент айтқандай, біз анау бетонный джунглидай тұру тиіс емеспіз, біз биікке емес, кеңге өсу тиіспіз. Біз қазақтың жеріміз бар ғой. Дұрыс айтасыз. Неге кеңге өсе алмаймыз? Біздің түгелдеріміз мынау бүкіл жаңағы орталықта сауда орындары, жаңағы спорт кешендері, бүкіл орталықтарда жаңағы орналасқан, бүкілдері сонда барғысы келеді, сонда кісілердің сонда орталықтар тұрған адамдардың сапасы төмендеп жатыр. Иә. Сонда кейін пробка да пайда болып жатыр. Ол үшін
Әр жанағы шет микроиндорда, әр жанағы сауда үйлері, жанағы спорт кешендері болу керек, инфрақұрылым болу керек. Сонда әр азаматымыз спорт тек қана орталыққа бармай, өз жанағы аудандарында демалып, уақыттарын қолдана алады. Түсінікті. Көп рахмет. Жақсы ойлар айттыңыз, Талғат аға. Өкінішке орай бізге берілген уақыт осымен тәмам болды, сондықтан өзіңізге алғыс айтқым келеді. Маған сіздің әсіресе жаңағы азаматтардың аты жөн жариялау, олардың атындағы мүлкін жариялауға қатысты ойыңыз ұнады, мен де сізбен қосылғым келеді. Көп рахмет, Мадина, өзіңізге, ардақты ағайын, өздеріңізбен келесі жүздескенше қоштасамыз. Аман сау болыңыздар, әр қазақ баспаналы болсын.